Кентау қаласы моноқалалардың тізіміне енген сәттен бастап, мұндағы кәсіпкерлердің де жағдайы біршама жақсарып отыр. Елбасының берген тапсырмаларын жіті орындап келе жатқан ауылдық аймақтардың бірі Кентау қаласына қарасты Ашсай ауылы. Шағын ауылдың кәсіп иелері бүгінде мемлекет тарапынан аз пайыздық мөлшерде несиелер алып, оларды мал шаруашылығы саласын дамыту мақсатында пайдалануда. Сондай кәсіпкерлердің бірі Әділхан Тәкібаев былтырғы жылы аталмыш бағдарлама бойынша 3 миллион теңге несие алып, бүгінде Енді Құда қаласа, мына алдымызда жағып племенной бұқа дей ма, асыл тұқымды. Сондай бұқа алайын деп атырмыз мына. 1993 жылдан бастап жеке кәсіппен айналысып келе жатқан Әділхан Тәкібаев бүгінде мал шаруашылығымен ғана емес, сонымен қатар Ашсайды нанмен қамтамасыз етіп отырған жеке наубайханасы да бар. Мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан көмектерге алғыс білдіре отырып, болашақта кәсібін одан әрі дамыту ниетте екенін жеткізді. Ауылда жеке бизнесін бастап келе жатқан азаматтардың бірі Күзімбетов Нұрлан, Ашсай ауылының тұрғыны, өз қаржысына биылғы жылы 30 бас жылқыға арналған қоражай салған болатын. Енді қазіргі таңда мемлекет тарапынан көмектер көрсетілсе, алдыңғы уақытта кәсібін ұлғайту мақсатта екенін атап кетті. Мал шаруашылығымен айналысудамын. Мына 30-40 басқа жылқыға қора салғам. Құдай қаласа, қаражат болса, осы жылқымен айналыссам ба деген ойым бар. Бұл өндірістік поселкі болған. Қазіргі таңда бағытымыз ауыл шаруашылығына, мал шаруашылығына қарай қазіргі талапқа сәйкес ауысып жатырмыз. Енді өздеріңіз білетіндей елбасымыз осы халыққа, барлық халық жұмыспен қамту бойынша көптеген бағдарламалар қабылдады. Сол бағдарламаның бір ретінде өзімізді Кентау қаламыз бір салалы қалаларға еніп отыр. 28 қаланың еншісіне. Соның бір үлкен көмегі қаламызға, мынау бір салалы қала болғандықтан мынау шағын кәсіпкерлікті дамытуға үлкен көмек болып отқаны. 90 жылдық тарихы бар Ашсай ауылының бүгінгі күнкөріс қамы мал шаруашылығы болып отыр. Соғыстан кейінгі кездерден бүгінгі күндерге дейін Қазақстанның экономикасын өсіруде металл комбинаты жұмысшыларының еңбегі орасан зор. Мемлекет тапсырмалары қашанда ел игілігі үшін екенін ескере кеткен ауыл әкімі Ашсайда болашақта да ата-баба кәсібі қарқын алатын болады деп қорытты. Гүлдана Сұлтанқызы, Диас Есенов, Тұран, Түркістан.